Ера, Оу, бұл қалада бір педофил пайда болыпты. Біз сол педофилді мына қаладан құтқа... Мал. Біз мына... Бүгінгі миссиямыз сол бір педофилдерді іздейтін боламыз. Аты кім, аты кім? Донер деген ба, біреу шығыпты ғой, хит тұр ғой мына жақта. Донер деген осы ойында, там осы қалада, там алан шулатып жүр дейді ғой, қыздарды зорлап, небір қыздардың тағдырымен ойнап, Алатауға апарып абыройын. Болмады, не істеп тұрған ол? Кет. Бұл сол қаланы біз тазартуымыз шешеңнің. Болды, кеттік, кеттік. Ера, атпай ақ қой, атпай ақ қой. Ера, тыныштық қыл, тыныштық. Болды, болды, болды. Садақа дейікші, садақа беру керек қой, брат. А, жоқ, а, бопты, садақа бермейтін болдық, отказ. Оны көрсек, сразу жақындауға болмайды. Бірақ, Ера, сразу айтайын, жақындауға болмайды оған. Бізді байқамау керек, біз сыртынан аңдуымыз керек. Досым, көпсің ба ананы? Ебать, ана донердің өзі ма, натуре? Болды, болды, тыныш, тыныш, тыныш. Сәл ары, ары, солға қарай айдап аңдышы. Жай, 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 мына жақпен кел, мына жақпен. Вот, жай, жай. Чш, машинаны көрсетпе. Өтіп кет, өтіп кет, өтіп кет, тыныш, өтіп кет, тыныш, өтіп кет. Болды, мына жаққа бұрыл, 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 бұрыл. Мына жаққа қазір ана бұрышқа қойшы, зданияның жанына қой, зданияның жанына қой. Донер деген анау тұр бір қызбен. Мына точно педофил ғой, а? Иә, иә, көптім, тыныш. Вот, типа қазір бүйтеміз, тоқта, бері қара, бері қара. План мынандай: типа жанына барамыз да, типа екеуміз сөйлесіп тұрған адам ұқсап, че там, не болып жатыр деген сияқты, типа аңдып тұрамыз. Махмат, тыныш, түш, кеттік. Болды. Жайлап барайық, жайлап. Че там аны, не Ой, әңгіме? Тыныш, е, сол жұмыстан шаршап кеттім. Маған қарап сөйлесейші, Ера, е. Не жаңалық болып жатыр, бля? Шаршап кеттім, ебать, мына жұмыстан. Болды, түш, түш, шана арт. Теңгем бар еді, мына жақын маңда Рикс деген қонақ үй бар екен. Че там, барып кроватын тексеріп қайтпадық па? What? What? Не істейміз? Қалтамда одноразовый чай бар, если что. Ой, не тұрған анау? Қатты сөйлеме, қатты сөйлеме, қатты сөйлеме. Палево болып қалмасын. Жаймен, жаймен кет, қай, жаймен. Ішіп қайтпаймыз ба әдемілеп? Че там, бля, тыныш, тыныш, не дейді екен? Жаймен, жаймен кете берейік. Ондай болса, пошел нахуй. Ебать, ана кетіп бара жатыр. Звоны. Ебать, болды, болды, ана кетіп бара жатыр. Қаяққа кетіп бара жатыр? Болды, ше, арты, бері қарап қал, бері қарап қал. Ебать, көрдің ба, мынау опасный адам, Ера. Болды, машинаға мінді, артынан қуалау керек, аңду керек тағы да, е мое. Че там, Ера, не істейміз, бля? Ананы тап кеп қалдық па, артынан жүріп жатырық па? Иә, жүріп отырық, ана, ана кетіп. Болды, болды, жаңа қызды, блядь, көз алдымызда адам өлімі болды жаңа, е мое. Е, бля, анау өтіп түсейікші ана. Ана менттер қайқа қарап отыр қазір, милициялар, полиция қызметкерлері, түсінбедім. Не, точно. Бля, ананы өлтірмеуіміз керек, пока аңдуымыз керек. Анау бізді де өлтіріп тастайды, бізге де өмір керек, е мое. Біз не за өліп кетуге желание жоқ. Айда, айда, айда. Ана тоқтат, жайлап жанына барып өтші, жанына өтші, тура жаңағыдай өтші жанына. Мынау машина, машинаны ана жаққа қой, машинаны бұр, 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 мына жаққа қарай бұр, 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 бұр. Кіріп қой, кіргізіп қойсай машинаны, полива қылмай, мал. Машинаны мына жаққа бұрсай, мал. Анау бізді көріп қойса, уже күдіктенеді да, бізді атып тастайды. Лучше мен ана жақтан басқа машинамен келемін, сен мына жақпен басқа машинамен келіп, тура сол жерде жолығып қалған боламыз ғой случайно. Хорошо, тоқта. Қотақпас, Ера. Не? Кесей долбоеб, мен екі жақтан келеміз ғой. Так, типа жүріп бара жатамыз. О, Ера, ассалаумағалейкум. О, ана, қалайсың? Е мое, сені де жолықтыратын кім бар екен ғой. Тоқтасай, машинаны шетке қойып, сөйлесіп, әңгімелесейік та, е. Давай, давай, давай. Сөйлеспегелі де біраз болды, иә. О, Ера, ассалаумағалейкум, қалай жағдай? Жақсы, жақсы, ассалаумағалейкум, че там, қалай? Алейкум ассалам. Амандасайық та, бір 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 бетімізден бір бір ұрып амандасатынымыз бар еді ғой. Мә саған. О, болды, болды, өл. Құлатып жіберген емес, жай амандасамыз деген ек қой. Вот, тоқта, түш, енді тоқта, ана аңдуымыз керек. Жай жанынан өтеміз енді, жүр. Жайлап. Әрекет. Бека деген сенсің ба? Иә, че там? А, 570 монета керек. Саған жоқ 570 монета. Бермейсің. Бермеймін. Ебайт. Онда мен сені өлтіремін. Так, артынан аңдуымыз керек біз енді ана. Бля, ана жерде жаңа жестко атыстар болып кетті, мына по-любому ұстау керек донерді. Жайлап жүре бер, жүре бер, жүре бер. Басшы газды сәл. Чш, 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 мына не істейін деп жатыр? Орманға қарай айдады. Жүре бер, жүре бер, жүре бер. Ё-моё, мына не істейін деп жатыр? Тоқта, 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 осы жерге тоқта. Осы жерге. Ё-моё, түсті, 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 түсті. Тоқта, түс, түс, машинадан түс. Артына қарап тұрған жоқ па? Чш, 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 жүре бер, жүре бер, жүре бер. Ё-моё, қаяққа кетіп қалды? Қаяққа кетіп қалды анау донер? Анау кетіп бара жатыр. Чш. Соқым. Ана жерде бір нәрсесі бар айдын, походу. Тыныш, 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 тыныш. Кімсің нахуй? Еп. Жоқ, қоя тұр, брат, қоя тұр. Біз бірінші шок болып алайық та. Е, байт, біткен жеріміз осы. Артыңа қарама. Е, байт. Ассалаумағалейкум. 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 Че там, братан? Жай жай жүрсіңдер ма? Е, жай жүргенбіз ғой, мына жақта сағат жоғалтып алған. Ера, мына жақта іздеші, мына сағатымызды тауып алайықшы, бля, ё. Сағат қайда, сағат? Бля, походу, мына жаққа түсіп қалды ғой деймін. Неге аңдып жүрсіңдер мені? Қой, жоқ, брат, қума. Сен қашан аңдықтық біз, Ера? Біз вообще өзіміздің мәселемізбен жүрік қой, вроде, иә. Сағат ізі жоқ. Айтшы да, сағат ізі жоқ қой да? Қандай сағат еді ол? Білмеймін, ана алтындай ма сондай, иә. Алтын ба сондай. Іздеп енді атын. Іздейін де. Ләм туасыңдар. Ау? Е, Ләм туасыңдар. Біз ба? Ера, жүрсе ана жаққа барып бір періс лям ту. Ала. Э, так, короче, донер, брат, короче, сен мына қаланы шулатып жүр екенсің ғой. Не, Иә, шу. Не болды саған? не, кішкентай қыздарды зорлап не істеп жүрсің сен вообще? Сол үшін аңдып жүр конкретно сені. Зорламаймын, өзім білем. Ш, өзің білесің ба, білмейсің ба, білмеймін, бірақ мен сен қазір миың шашып жіберемін, ебать, ондай нәрселерің, блядь, көтіңе тығып қой, сені өлтіру үшін келдік біз дейді. Пошел нахуй. Ох, сука, нахуй, ат, Ера, ат, Ера, ат анан. А, шеші. Ах, вот так. Вот и все. Вот и все моя жизнь. Вот и все. Вот и вся моя жизнь. Так, ничего особенного. Не знаю.